Өнерлінің өрісі кең деп тектен тек айтылмаған. Музарт тобының ізбасарлары Музарт Лайв жанкүйерлерін қуантып, репертуарын жаңа әнмен толықтыруда. Жігіттер жақында бейнебаян таспаламақ екен. Қазақ эстрадасының шоқтығы биік Музарт тобының бастамасымен 2016 жылы құрылған Музарт Лайв тобы бүгінде көрерменнің қошеметіне бөленіп, көз айымына айналды. Олардың репертуарындағы «Жүрегім сені аңсаған», «Арман қыз» атты әуезді әндері тыңдармандардың көңілінен шығып, топтың танымалдылығын арттыра түсті. Үнемі ізденіс үстінде жүретін жігіттер жақында жаңа әнін тарту етпек. Өздеріңіз білесіздер, жақында ғана біздің «Сөнген үміт» деген жастарға арналған жаңа бағытта стилде керемет бір ән шығардық. Алла қаласа, енді қазір бір лирикалық бағытта бір баяу ән дайындалып жатырмыз. Әдемі сіздерге көңілдеріңізден шығады деген ойдамыз. Алла қаласа, енді былайша айтқанда картаны раскрывать етіп ашып айтпай қояйық, не болатын. Оны сіздермен уақыт келген кезде міндетті түрде эксклюзив түрде бөлісетін боламыз. Музарт Лайв тобы жанкүйерлерін жаңа әнімен бір қуантпақ. Тынымсыз еңбектің арқасында ойлаған мақсатыңа қол жеткізіп, өнер әлемінің биік шыңына шығуға болады, дейді топ мүшелері. Сондықтан олар шетелде демалуды емес, шығармашылықпен айналысуды жөн санайды. Енді жұмыстың нағыз қызып жатқан уақыты, сондықтан ешқандай демалыс жоқ, тек қана алға жұмыс істейміз. Шетелге демалуға әлі бұйырса әлі уақыт бар деп ойлаймын. Ертерек бұйырса осы елімізге сіңіп алайық, еңбегіміз сіңсін, сол кезде біз демалуға болады деп ойлаймын өз басым. Әр облысты аралап шығармашылық кеш өткізіп жүрген топ мүшелері уақытымыз болса, демалысты жақындарымызбен өткізуге тырысамыз, дейді. Білесіз, біз гастрольдік сапарлармен әртүрлі қалаларға шығып тұрамыз, Қазақстанды аралап. Сол кезде енді ол бір шетінен концерт болғанымен екінші шетінен демалыс қой, топпен демалыс деп соны есептейміз. Негізі енді бізге демалуға ағалар жаңағындай уақыт берген кезде, мысалы екі апта, үш апта, кейде бір айға дейін, сол кезде әрине әркім өзінің кейде туысқандармен, туыстармен демалғанын жақсы көреді, әркім солай. Топ мүшесі Сұлтан Ахмет қызықты оқиғаға тап болған сәтімен бөлісіп кетті. Осы жазда негізі машинамен трассаға шыққан жақсы көремін өзім. Қаланы аралап, мысалы жұмыстармен, сөйтіп жүрген кезде машинам есік жабылып қалған, кілт ішінде қалып кетіп. Сондай қызықты оқиға, бірақ енді біраз уақыт айдалада оны не істейсің, ешқайда аша алмай, сосын барып достарыма звондап, сөйтіп ашуға болады екен. Сондай қызықтар оқиғалар. Музарт Лайв тобы жазғы демалысты елімізде өткізуге кеңес береді. Айта кетсек, біздің Қазақстанымыздың табиғаты деген өте керемет. Ол Алматы болсын, ол Бурабай болсын, Тарбағатай болсын, мына Қостанай облыс жақтары бар, Семей облыс. Табиғат бізде тамаша ғой, негізінде айта кетсек. Ал әрине мен шетелге бардым, Сочи қаласына бардым, әрине ол жақтың да табиғаттары керемет. Бірақ шынымды айтсам, осы біздің Қазақстанымыздың табиғатына жететін жоқ. Мына не деген табиғат, қараңызшы өзіңіз, Алматыда медеудеміз қазір. Ендеше Музарт Лайв тобына өзді әндер мен шығармашылық табыстар тілейміз. Ұлжан Айнақұлова, Руслан Хасанов, Headliner.